Автор Жақсалықов Әнуар Уахитұлы. Дереккөз Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрінің блог-платформасы. Санат аймақтар. Павлодар қаласындағы 5 қабатты үйге қатысты заңсыздықты қарауға алуыңызды сұраймын. Павлодар қаласы Кутузов көшесі 69-шы үйдің жер төлесі бір депутатқа не оның әйелінің меншігіне берілген. Мен осы тұрғын үйдегі пәтердің иесімін. Бұл үйдің жер төлесі мен шатыры меншіктік үлес негізінде тұрғындарына тиесілі. Мен қала әкімімен тұрғын үй коммуналды шаруашылық бөліміне бардым. Жер төлені қайтып алуға көмектессеңіз. Құрметті Әнуар Уахитұлы, Қазақстан Республикасы тұрғын үй қатынастары заңына сәйкес ортақ мүлік дара меншіктегі үй жайлардан басқа кондоминиум объектісінің бөліктері. Заңның 31-ші бап 3-ші тармағына сәйкес кондоминиум нысанының ортақ мүлігі жалпы үлескерлік меншік құқығында пәтер иелеріне тиесілі болады. Үй жайдың әрбір меншік иесі өзіне тиісті ортақ мүліктегі үлесін бөліп ала алмайды. Заңның 8-ші бап 1-ші тармағына сәйкес тұрғын үй қатынастарына байланысты туындаған дау сот арқылы шешіледі. Заң бойынша кондоминиум деген не бар? Түсініктеме бар. Жалпы ол мәселені сол тұрғындары, үйдің тұрғындары өздерінше оны шеше алмайды. Оны шешу үшін ол жерде кім тұру керек, кімге рұқсат береді, сол кондоминиумның егелері сонда рұқсатты беріп, тұрады тұрмайды деген мәселені шеше алады. Оны шешу үшін олар бәрі жиналу керек тағыны, жиналып бір қорғаушыны ма, адвокатты ма, заңгерді ма жалдап, соған байланысты сотқа сол ауыл бойынша, сол жер бойынша, жергілікті жер бойынша сотқа өтініш арыз түсіру керек.